Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Босния және Герцеговина Президиумының төрағасымен кездесті. Мемлекет басшысы Желка Цвияновичке ілтипат білдіре отырып, Астана халықаралық форумның жұмысына белсенді қатысқан үшін алғыс айтты. Сондай-ақ бұл сапар екі жақты қарым-қатынастарды дамытуға және ауқымды мәселелер бойынша өзара тиімді ынтымақтастықты іске асыру үшін жақсы мүмкіндіктерге жол ашатынын атап өтті. Тараптар сондай-ақ халықаралық және өңірлік күн тәртібіндегі өзекті мәселелер жөнінде пікір алмасты.